өз болашағыңызды таңдаңыз қас тұтыну одағы қарағанды университеті талапкерлерге есігін айқарашты. таңдалған мамандыққа байланысты университетке оқуға қабылдану үшін өту балдары еруден 75 бал межесінде толығырақ келесі сюжетте қазтұтыну қарағанды университеті жарты ғасырдан астам уақыт бойы ел экономикасын түрлі салалар үшін мамандар даярлауда университет қазақстанның гуманитарлық экономикалық жоғарғы оқу орындарының ұлттық рейтингісінде екінші орын алады ал екі мың жиырма жылдың соңында qs стартс әдіснамасы бойынша өткізілген халықаралық аудит қортынсы бойынша қазтұтыну одағы қарағанды университетіне төрт жұлдыз жалпы құрмет бағасы берілді профессорлық оқытушылық құрам арасында жиырма екі ғылым докторы отыз профессор және жүз отыз ғылым кандидаты бар университетте білім берудің үш деңгейі бойынша кадрлар даярлау жүзеге асырылады бакалавриат магистратура phd докторантура мемлекеттік лицензияға сәйкес университет 18 сегіз жоғары оқу орнынан кейінгі білім берудің және жоғары 24 білімберу білім беру бағдарламасын іске асыруда университеттің дәйекті қызметі өз бастамаларын іске асыру қазтнда қарағанды университеті сұранысқа ие мамандықтар бойынша кадрлар даярлауға жыл сайын қазақстан республикасы ғылым және жоғарғы білім министрлігінің мемлекеттік білім беру тапсырысын алуға мүмкіндіктері бар университеттің шекті бал деңгейі елуді құрайды дене шынықтыру және спорт менеджменті мамандығы бойынша 75 бал, және құқық білім беру саласында 75 бал. балл сондай университеттің қабылдау комиссиясы қашықтықтан білім беру технологияларын қолдана отырып күндізгі оқу нысанына қабылдау жүргізеді Оқсас бақыттар бойынша колледж түлектері үшін ақылы негізде оқу мерзімі үш жылды құрайды екінші білім алу үшін екі жыл оқу керек қашықтықтан оқыту түрі оқу контентін қашықтықтан онлайн режимінде университеттің электрондық порталар, зерттеуге мүмкіндік береді ұлттық бірыңғай тестілеуде өту балдарын жинай алмаған балалардың ерекше назарын аударғым келеді сіздер күндізгі оқу нысанына қабылдана аласыз ол академиялық кезең аяқталғаннан кейін бір жыл ішінде ұлттық бірыңғай тестілеуін қайта тапсыра аласыздар университет студенттердің зияткерлік және рухани әлеуетін дамыту үшін қолайлы жағдайлар жасалған мұнда оннан астам студенттік шығармашылық бірлестіктер мен спорт секциялары бар сонымен қатар қас тұтыну одағы қарағанды университетінде шетелдік жетекші жоғарғы оқу орындарының профессорлары сабақ береді осылайша соңғы үш оқу жылында университетке испания болгария румыния түркия венгрия италия және тағы басқа отыздан астам шетелдік ғалымдар келді бұл университеттің түлектері көптеген танымал тұлғалар оқуға түсушілердің бірі адель спорттық акробатикамен 15 жылдан астам айналысады және өз болашағын қас қазтұтыну одағы қарағанды университетінде құруды бастағысы келеді я спорттық спортивной акробатикой выборовай. мен спорттық акробатикамен айналысамын бұл университетті таңдадым өткені мұнда жақсы оқу базасы бар және спортшыларды қолдайды менің таныс спортшыларым бұл жерден спортта және оқуда жақсы нәтижелермен шықты маған осы университетті тұрышылар ұсынды алдағы уақытта өз мамындық бойынша жұмысты жалғастыру жоспарда бар оқуға қабылдау бойынша құжаттарды тапсыру ағымдағы жылдың 25ші тамызына дейін жалғасады магистратураға түсу үшін кешенді тестілеу жиырмасыншы -ші шілде мен оныншы -ші тамыз аралығында өтеді докторантураға құжаттар қабылдау үшінші шілдеден үшінші тамызға дейін қабылдау емтихандары төрті мен жиырмасыншы тамыз аралығында өтеді толығырақ сайттан білуге болады кеу нүкте кзе немесе әлеуметтік желілердегі ресми парақшаларда бақытгүл айша дүйсенбекова серік тоғаев николай шевелев бесінші арна